Базарда адам етін сатқан. Қазақстандағы ашаршылық кезіндегі каннибализм. Халқымыз өткен ғасырда басынан үш ашаршылықты қатар өткізген. Оның біріншісі 1916-18 жылдары бірінші дүниежүзілік соғыс пен Ресейдегі азаматтық соғыстың басталуы кезінде індетпен қатты суық. Құрғашылық салдарынан кем дегенде 1,5-2 миллионнан астам адам көз жұмған. Екіншісі 1921-22 жылы соғыстан кейінгі ауыр кезеңдерге келіп тірелді. Ал үшіншісі 1929-1933 жылы Сталиндік Голощекиндік реформаға сәйкес шаруалардың жеке меншігін тәркілеу, көшпелі және жартылай көшпелі қазақ шаруаларын жаппай сондай-ақ күшпен отырықшыландыру науқаны кезінде орын алған ашаршылық болатын. Көптеген белгілі тарихшылар бұл ашаршылықты қолмен жасағанын, сондықтан геноцид ретінде қарастырылу керектігін айтып жүр. Ресми деректерге сәйкес, бұл жылдары 2,4 миллион адам аштықтан қырылса, миллионнан астам адам босып кеткен. Ашаршылықтың жантүршігерлік зардаптарын жасыру үшін, Қандығол Сталин КСРО халқының саны 1933 жылдың аяғына қарай 168 миллионға жеткен жариялап, статистикаға 7 миллионға жуық адамды қосты. Расында да, кеңес үкіметі берген статистикалық деректер күмәнді және зерттеушілер мен тарихшылар арасында сенім тудырмайды. Бұл кеңес үкіметінің ашаршылықтың ауқымы туралы шындықты бұрмалауға белсенді әрекет жасаумен байланысты. Куәгерлердің сөздері, құжаттар мен мұрағат материалдары сондай-ақ, тарихшылар мен демографтардың зерттеулері ашаршылық құрбандарының саны кеңес үкіметі мәлімдегеннен әлдеқайда көп болғанын көрсетеді. Қорқынышты кезеңде кейбір адамдар аштықтан өлмес үшін төтенше шаралар қабылдауға мәжбүр болды. Каннибализм. Адам етін тамақ ретінде жеу осы кезеңнің ең қорқынышты естеліктерінің біріне айналды. Шарасыздық жағдайында кейбір адамдар өздерінің руластарының, көршілерінің немесе тіпті отбасы мүшелерінің денесін жеуге бет бұрды. Каннибализмді сол кездегі куәгерлер мен зерттеушілер, соның ішінде журналистер, тарихшылар және антропологтар растайды. Көбінесе мұндай әрекетке барғандар балаларын аштықтан құтқаруға тырысқан шарасыз аналар болды. 1933 жылғы мына құжаттарда каннибализмнің нақты дәлелі көрсетілген. Соңғы айларда Кеңес одағының кейбір аймақтарында адам етін жеу, базарларда адам етін сату және осы мақсатта кісі өлтіру фактілері анықталды делінген. Сондай-ақ Тоқмақ қаласында жеу үшін ұрланып, шөп арасынан табылған қыздың оқиғасы белгілі. Қазақстандағы ашаршылық және онымен байланысты каннибализм осы кезде бүкіл кеңестік Қазақстанда, Украинаны және КСРО-ның басқа да аймақтарын қамтыған үлкен трагедияның бір бөлігі. Кеңес үкіметі ашаршылық пен каннибализм туралы ақпараттарды белсенді түрде басып, бұл апаттың ауқымы туралы шындықты жасыруға тырысты. Сол жылдары көптеген құжаттарды НКВД және КГБ тарапы толықтай жойып тастаған. Бүгінде қазақстандық тарихшылар Тәтемов, Омарбеков, Қойгелдиев, Аққұла, Ғали және басқа да ғалымдардың зерттеулері жетерлік. Дегенмен де, әзірге бізге ашаршылықтың беті ғана белгілі болып тұр. Құрметті көрермендер, сіздер ашаршылыққа қатысты тағы қандай сұмдық деректерді білесіздер? Білсеңіздер бөлісе отырыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.